Сонымен қатар, қала әкімі алдымен Арғынбеков көшесінің бойынан салынып жатқан 1200 орындық мектептегі құрылыс барысын көрді. Бүгінде Атамекен корпорациясы құрылысын жүргізіп жатқан ғимараттың қабырғасы көтеріліп, шатыры жабылған. 3 гектар жерге орналасқан мектептің құрылысына 1 миллиард 900 миллион теңге қарастырылған. Мердігер компания нысанды 42 айында тапсыруды жоспарлап отыр. Қала әкімі одан соң Асар 2 шағын ауданында бой көтеріп жатқан 1200 орындық мектепке барды. Іргетасы қаңтар айында қалана бастаған білім ошағы жоспар бойынша 1990-да бітуі тиіс. Құрылысты жүргізіп жатқан МК Технострой сервис компаниясының өкілдері пандемияға байланысты елдегі төтенше жағдай кезінде ғимараттың сыртқы қасбетіне қойылатын керма-гранитті Ресейден алдыру қиын болып жатқанын алға тартты. Қиын тұста көмектесуге әзір екен айтқан Мұрат Дүйсенбекұлы мұндай құрылыс заттарын отандық өнімдерден алуға ұсыныс берді. Содан кейін қала басшысы Самалы шағын ауданындағы номер 6-шы емхана маңынан бой көтеріп жатқан мектеп құрылысының барысымен танысты. Құрылысына бюджеттен 2 миллиардқа жуық қаржы бөлінген білім ошағы санаулы күнде дайын болады екен. Жаңа ғимаратты аралап көрген Мұрат Дүйсенбекұлы мектепті жақын күндері қабылдап, 42-те оқушыларды қабылдауға дайындауды тапсырды. Биыл Шымкентте 9 мектепте пайдалануға беру көзделіп отыр. Оның 3-еуі 1200 орындық жаңа мектеп болса, 5-еуі 300 орындық қосымша құрылыс. Тағы біреуі 100 орындық саз мектебі болмақ.